Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар. Мен мектеп психологы Шагирова Арайлым Дулатқызы. Бүгінгі сіздерге арналған кеңесім бала мен баға деп аталады. Яғни қазіргі жағдайда көп ата-аналар балаларынан жақсы бағаны талап етеді, бұл дұрыс емес. Сол себепті сіздерге кішігірім кеңес дайындадым. Тыңдаңыздар. Бес алмады деп баланы сөкпеңіз, оған болмасын көп өкпеңіз. Сары түсті қоссаңыз да өзгермес, сол қалпында қалады ғой көктеңіз. Төрт алса да балаңызды қолдаңыз. Қатыгездеу ата-ана болмаңыз, жасытпаңыз бойындағы жігерін, қайта оны ынта беріп қорғаңыз. Қарап тұрған ештеңе жоқ бағаға, ол үшін де ұрыспаңыз балаға. Білім теңіз, үйретіңіз жүзуді, еңбектеніп шығатындай жағаға. Қай пәндерді ұнатады балаңыз, соны байқап, соны қарап елеңіз. Ақылдысың деп айтыңыз күн сайын, түбі сенен түк шықпайды демеңіз. Тым қаталдық кей балаға жақпайды, бұл сөзімді кей атана жақтайды. Қандай баға алса дағы жүрсін аман, түбі бала өз міндетін ақтайды.